Sarıagaş qalası Samal Multik ауданындағы 900 орындық мектептің құрылысы 2020 жылы басталған. Конкурс құны 1 миллиард 646 миллион 988 мың теңге. Жаңа білім ордасы 2022 жылдың тамыз айында пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Жауаптылар жұмыстың басым бөлігі аяқталғанын айтады. Қазіргі таңда ғимараттың сыртқы қасбеті мен ішкі бөлмелердің қабырғалары әрленіп жатыр. Ол үшін 5 техника және 100-ге жуық құрылысшы тартылған. Сондай-ақ бұдан бөлек Жартытөбе, Ақжар, Жылға, Әлімтау, Құргөлес, Дарбаза ауылдық округтерінде де мектеп ғимаратының құрылысы басталған. Сарыағаш аудан аумағында Түркістан облысының құрылыс басқармасы арқылы ағымдағы жылдың 8 мектептің құрылысы жүргізілуде. Атап айтатын болсам, Достық елді мекеніндегі номер 59-ші 300 орындық мектептің құрылысы 2020 жылы басталған. Бағыс ауылындағы 300 орынға арналған Ғани Мұратбаев атындағы номер 23-ші мектептің құрылысы 2020 жылы басталған. Жылға елді мекеніндегі 100 орындық номер 56-ші бастауыш мектептің құрылысы 2021 жылы басталған. Тасқұдық елді мекеніндегі Әл-Фараби атындағы номер 100 орындық мектептің құрылысы 2021 жылы басталған. Жылға елді мекеніндегі Сейфуллин атындағы жалпы орта мектебінің қосымшама 150 орындық оқу корпусының құрылыс монтаж жұмыстарына 2022 жылы 10 миллион теңге қаржы қаралған. Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу конкурсы арқылы Арква Груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеңімпаз болып анықталды. Нұрлы жол ауылындағы 300 орынға арналған Омаров атындағы номер 50-ші мектептің құрылыс монтаж жұмыстары 2022 жылы 10 миллион теңге қаржы қаралған. Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу конкурсы арқылы Оғанда Арқа Құрып жауапкершілігі шектеулі серіктестік жеңімпаз болып анықталған. Сарысу елді мекеніндегі Әбдіріп атындағы негізгі мектепке 200 орындық мектеп құрылыс монтаж жұмыстарына 2022 жылы 10 миллион теңге қаржы қаралған.